Еркін тыныстайтын болды. Созылмалы тыныс алу жетіспеушілігі бар науқастар үшін жақсы жаңалық. Ендігіде сырқат жандар үйде оттегі концентраторлары мен оттегі терапиясын жалғастыруға мүмкіндік алды. Аталмыш құрылғыны қажетінше үй жағдайында қолдануға болады. Айта кетейік, пандемия кезінде Қазақмыс корпорациясы науқастарды індеттен құтқарып қалатын 1200 аппарат сатып алған. Бұл құрылғы бүгінде де адам өміріне араша болу үстінде. Толығырақ келесі бейне материалда. Мені ауруханадан шығарған соң, мен сол оттегі концентраторы көмегімен ғана жүрдім. Одан кейін сол аппаратқа тәуелдік қалыптаспау үшін жайлап-жайлап одан бас тартуға тура келді. Юлия Маркабаева Қазақмыс корпорациясына қарасты Жомарт кенішінде вахтер болып жұмыс істеді. 2020 жылдан бері жұртшылықтың алаңдаушылығын туғызған індет оны да айналып өтпеді. Юлия Маркабаеваның нөмірі қыл үстінде тұрды. Благодаря вот этому концентратору. Жаман аурудан сақтап қалған сол концентратор арқасында мен әлі күнге дейін өмір сүріп келемін. Корпорацияға және Гайдин басқаратын орталыққа алғыс айтқым келеді. Себебі олар мен сияқты сырқат адамдар үшін ауруханаға оттегі конденсаторларын сатып алды. Бұл қалай көмектесетін білесіздер ме? Мені құтқарып қалды. Дән ризамын. COVID-19 пандемиясы өршіген кезеңде 2020 жылғы желтоқсан айында Қазақмыс корпорациясы Қарағанды облысының, оның ішінде Балқаш, Жезқазған және Сатпаев қалаларының тұрғындарын қолдау аясында Қарағанды облыстық денсаулық сақтау басқармасымен коронавируспен күрес бойынша бірлескен іс-шаралар меморандумын бекітті. Осы құжат аясында науқас өмірін сақтап қалуға аса қажетті 1200 оттегі концентраторын сатып алып, 1143 құрылғыны облысымызға қарасты медициналық мекеме тегін үлестірді. 57 концентраторды Жезқазған медициналық орталығы жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне берді. COVID-пен сырқаттанған науқастардың кейбіріне ауруханадан шыққаннан кейін де осынау қосымша оттегі аппаратын қолдануға тура келді. Оттегі концентраторларының артықшылығы оларды үй жағдайында да қолдануға болады. Бұл құрылғыны қолданғанда қандай да бір күрделі талап жоқ. Пациенттер немесе оларға жәрдемдескен туыстары үй жағдайында еш қиындықсыз аппаратты қолданып, игілігін көрді. Қанды оттегімен байыту ағзаны қалпына келтіру процесін тездетеді және де коронавирустық инфекциядан кейінгі асқынулары бар адамдардың толықтай сауығып кетуіне жәрдемін тигізеді. Жүздеген емалушылар Қазақмыс корпорациясы сатып алған аппараттарды қолданды және ондаған адам әлі де болса оттегі концентраторларын пайдалануды жалғастыруда. Бақыт Кілматова, Наталья Заяц, 5-ші арна.